Жамбыл облысында жеке кәсіпкердің кесірінен аудан орталығының тұрғындары екі апта бойы көгілдір отынсыз қалды. Жекеменшік газ құбырының иесі жылыту маусымына дайын емес, тиісті құжаттарда жоқ боп шыққан. Шұрық тесігі бүтінделмеген құбырларға газ бермейміз деген Қазтрансгаз аймақ компаниясы жұрттың қауіпсіздігіне алаңдаған еді. Дегенмен күні кеше газ мамандары мыңдаған тұрғынның мұңына айналған мәселені шешіп, елдің алғысына бөленді. Шу ауданына қарасты Төлеби ауылының тұрғындары кәсіпкердің кесірінен екі аптадан бері көгілдір отынсыз қалдық деп наразы. Айтуларынша, елден ақша жиып, газ құбырын тартқан кәсіпкер халық меншігін өз атына аударып алған. Бірақ ешқандай техникалық бақылау не тексеру жұмыстарын жүргізбеген. Сорақсыз сол, кәсіпкер әр үйге газ тарту үшін 1 миллион теңгеден астам қаржы алады екен. Сондықтан тұрғындар билік өкілдерінен, Париев серіктестігінен басқа компания тауып берсін деп талап етіп отыр. 1 миллион 260 мың теңге газ кіру үшін ақша төлеген. Көбісі миллион теңгеден асып баратыр. Бұндай Қазақстанда жоқ. Қазтрансгаз аймағы өкілдері көгілдір отын беруді тоқтатуға мәжбүр болдық дейді. Өйткені Париев серіктестігі құбырлардың жылыту маусымына дайын екенін дәлелдейтін құжаттарды әзірлемеген. Ақыры аудан атқамінерлері барлық жауапкершілікті өз мойындарына алып өтініш жазыпты. Міне осыдан соң ел тілегі орындалып отыр. Газымызды қосып берді, үйіміз жылуы кіріп, берекеміз кірді. Сол қызметкерлерге рахметімізді айтамыз. Были обнаружены несоответствия. Париевке тесілі газ құбырын тексеру барысында көптеген кемшіліктер анықталды. Кемшіліктерді жойып, құбырларды қыс маусымына дайындау жұмыстарын жасамады. Сондықтан Төлеби ауылы мен Шу кентіндегі Жетісу, Жайсан ықшамаудандарына көгілдір отын беру тоқтатылды. Бірақ біз елдің талабын естіп, қауіпсіздік сақтай отырып, газды қайта беруді шештік. Мамандардың айтуынша, кәсіпкер 2015 жылы жасалған шартты меморандум негізінде газ құбырларын Қазтрансгаз аймаққа беру керек болған. Бірақ ол шартты да құбырдың бүтіндігін сақтау шараларын да орындамаған. Енді соның зардабын халық тартып отыр дейді компания өкілдері. Жергілікті билік бұл мәселені шешпесе Париевтің бассыздығы жыл сайын қайталана беретін түрі бар. Нұрболат Жаңабекұлы, Дәулетбай Нұрмахан, Информбюро, Жамбыл облысы.